Сәлем достар, Зерек бала каналына қош келдіңіздер. Қызықты видеоларымызды жіберіп алмас үшін каналымызға тіркеліп, лүпіл басып қойыңыздар. Сәлеметсіздер ме? 48-ші сабақ. Көп танбалы сандарды екі танбалы санға жазбаша қалдықпен бөлу. Бірінші тапсырма. Қалдықпен бөлуді орында. 242 бөлінген 9, 26,8 қалдық. 97 бөлінген 7, 13,6 қалдық. 83 бөлінген 8, 10,3 қалдық. 96 бөлінген 5, 19,1 қалдық. 103 бөлінген 8, 12,7 қалдық. 92 бөлінген 8, тен 11,4 қалдық. Қалдықтарды қосып шығамыз. Қалдықтардың қосындысы 29-ға тең. 29-ға 1972-ні қосқанда 2001 шығады. Жауабы 2001 жылы Гумилев аты берілген. Келесі 4-ші тапсырма. Цифрлардың қосындысы нешеге тең есептейміз. 231 цифрлардың қосындысы 6-ға тең. 2 қосылған 3 қосылған 1 тең 6. 7887 сандарының цифрларының қосындысы 30-ға тең. 624 сандарының цифрларының қосындысы 12-ге тең. 34281 санының цифрларының қосындысы 18-ге тең. 378 санының цифрларының қосындысы 18-ге тең. Ең бірінші 6 бізде 3-ке бөлінеді, 30 3-ке бөлінеді, 12 3-ке бөлінеді, 2 18 9-ға бөлінеді, 3-ке де бөлінеді. 234 санының цифрларының қосындысы 9-ға тең, 9 3-ке де 9-ға да бөлінеді. 972 цифрларының қосындысы 18-ге тең, 18 3-ке де 9-ға да бөлінеді. 124 санының цифрларының қосындысы 7-ге тең, 3-ке де 8-ге де 9-ға да бөлінбейді. 243 санының цифрларының қосындысы 9-ға тең, 3-ке де 9-ға да бөлінеді. 936 сандарының цифрларының қосындысы 18-ге тең, 3-ке де 9-ға да бөлінеді. 87 санының цифрларының қосындысы 15-ге тең, 573 сандарының цифрларының қосындысы 15-ге тең, 799 сандарының қосындысы цифрларының 25-ге тең, 31 санының цифрының қосындысы 4-ге тең, 212 санының цифрларының қосындысы 5-ге тең. Бұл жерде 15 3-ке бөлінеді, қалған сандар 3-ке де 9-ға да бөлінбейді. Нақты жауабы 9 бен 18 3-ке де 9-ға да бөлінеді. Келесі 6-шы есеп. 9-ға бөлінген кезде қандай қалдық қалады? Қалдықпен бөлуге есеп құрастыр. Мысалға 1452 санын 9-ға бөлеміз деп алсақ, 161,3 қалдық қалады. Енді соны тексерсек, 161-ді 9-ға көбейтілгенде 1449 шығады. Оған 3 қалдықты қоссақ, 1452. Демек, жауап дұрыс. Келесі 7-ші есеп. Кітапхана залының әрқайсында 6 сөреден 30 шкаф бар. Жазып аламыз. 6 сөреден 30 шкаф. Әр сөреде 20 кітаптан. Барлығы қанша кітап екенін табамыз. 6 сөрені көбейтеміз, 30 шкафқа тең болады 180. Барлығы 180 шкаф бар. 180 шкафты 20 кітап қойылған. 20-ға көбейтеміз 3600. Залда барлығы 3600 кітап бар. Келесі 8-ші есеп. Екінші бөлшкеге қарағанда бірінші бөлшкеге 20 литр су артық болды. Жазып аламыз. Бастапқы бізде қанша болған белгісіз, соны x деп аламыз. X қосылған 20. Әр бөлшкеге тағы да 15 литрден су құйылды. Жаңағы 20-ға 15 қосамыз бірінші бөлшке, артық x қосылған 15. Екінші бөлшке еді 15 қосылды. Шешімін табамыз. X қосылған 20 қосылған 15 35 болады, артық x қосылған 15-ке тең. Қанша литр артық болғанын білу үшін 35-тен 15-ті азайтамыз. 20 литр артық болды. Екінші есеп. Егер бірінші бөлшкеге 15 литр, екіншісіне 10 литр су құйылатын болса, онда есептің жауабы арта ма, әлде кемейді ме? Жазамыз. X қосылған 20 қосылған 15. Бұл бірінші бөлшке. Артық x қосылған 10-ға.
x қосылған 35 артық болады, x қосылған 10-ға. 35-тен 10-ды азайтқанда 25 литр болады. Жауабы, есептің жауабы артады, бірақ бірінші бөлікке үлкен болып табылады екі есепте де. Достар, келесі шығатын видеоларымызды жоғалтып алмас үшін каналымызға тіркеліп, үлпіл басып кетуді ұмытпаңыз. Қандай есептерден қиындық көріп жатырсыз, комментарийға қалдырыңыз, сол есептерді шығарып түсіндіріп жазамыз. Сау бол!